Қайырлы кеш, құрметті телекөрермен, әдеттегіше телеарнамыздың тікелей эфирінде бүгінгі сәрсенбінің сәтінде шындықпен бетпе-бет бағдарламасы, бағдарлама тізгіншісі мен Жандос Хамза, ал біз бүгінгі бағдарламамызда жаңа оқу жылындағы жаңашылдықтар деген тақырыпта әңгіме қозғамақпыз. Егер осыны тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз, немесе айтар өз ұсыныс уәждарыңыз болса, әдеттегіше 26-97 нөміріне хабарласыңыздар. Алыс елді мекендер мен шалғай ауылдар үшін шаһарымыздың коды 7112. Енді шарнамыздан ауыспаңыздар, және бүгінгі біздің студия қонағымен таныс болыңыздар. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Батыс Қазақстан облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары Ғұмарова Зәуре Базарғалиқызы болады. Зәуре Базарғалиқызы, қош келдіңіз. Рахмет. Алдымен тақырыпқа бастамас бұрын өткен оқу жылын қорытындылап, қандай нәтиже көрсеттіңіздер, алдымен соға тоқталып өтсеңіз? Рахмет. Өткен оқу жылында жалпы облыс көлемінде 380 жалпы білім беретін күндізгі мектептер жұмыс жасап, оларда 97 мыңнан оқушы білім алған болатын. Енді өткен оқу жылын жалпы облыс бойынша 5 мыңнан астам түлек аяқтады. Оның ішінде 70% ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысты. Және осы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысқан түлектеріміздің 30% Қазақстан Республикасының жоғарғы оқу орындарына гранттарға түсті. Сонымен қатар жылдағыдай осы дәстүр бойынша оқу жыл ішінде түрлі сайыс, біздің оқушыларымыз түрлі сайыстарда, өнер бағытындағы немесе пәндік сайыстарда да өз жетістіктерімен қуантып келді бізді. Өткен жылдармен салыстырмалы түрде қарағанда қандай нәтиже көрсетіп отыр? Оң нәтиже ме бұл? Жалпы ұлттық бірыңғай тестілеудің қорытындысы бойынша өткен оқу жылынан бастап айта кетуіміз керек, бұл мектеп бітіруші түлектердің ұлттық бірыңғай тестілеуі жаңа форматқа көшті. Өткен жылдары біздің балаларымыз мектептерде қорытынды аттестаттау, яғни аттестат алу және ұлттық бірыңғай тестілеуге түсу үшін бір рет емтихан, ұлттық бірыңғай тестілеу тапсыратын еді. Енді өткен оқу жылынан бастап бұл формат өзгерді, яғни мектеп оқушылары бірінші кезекте қорытынды аттестаттау, яғни мектептердегі өздерінің аттестаттау емтихандарын өткізеді, екінші кезекте бұл ұлттық бірыңғай тестілеу жоғары оқу орындарына түсу бағытында өткізіледі. Жалпы жылма-жыл осы оқушылардың білім сапасында да өсу байқалады. Өсім бар дейсіз. Енді биылғы жаңа оқу жылында қанша бүлдіршін мектеп табалдырған атты ма? Бізді қуантатын жағдай жылма жыл осы бірінші сыныпқа қабылданатын оқушылардың саны облыс көлемінде ұлғайып келеді. Өткен оқу жылында жалпы облыс көлемінде бірінші сыныптарға 11 мыңнан астам оқушы қабылданса, биылғы жылғы бірінші сыныпқа қабылданатын оқушылардың саны 12 мыңнан астам болайын деп отыр. Енді қазіргі таңда осы мектептерге оқушылардың құжаттарын қабылдау немесе оларды бірінші сыныпқа қабылдау бағытында даярлық жұмыстары жүргізілуде. Елбасының жалпы басты беріп отырған тапсырмаларының бірі бұл еліміздегі үш ауысымды мектептерді азайту, яғни олардың санын жою. Жалпы бұндай көрсеткіш өңірде қандай? Біздерде байқалатыны жылма жыл облыс көлемінде жалпы оқушы санының өсу динамикасы байқалады. Былтырғы өткен оқу жылын салыстыратын болсақ, өткен оқу жылымен оқушының саны 3 мыңнан астам оқушыға көбейген болатын. Енді қазіргі таңда ауданды қалалық білім беру бөлімдерінің берген мәліметіне сәйкес, биылғы жылы облыс көлемінде осы мектептерде 100 мыңнан астам оқушы болады деп отыр. Яғни оқушы санының өсуі байқалады. Сәйкесінше көптеген банағы ауылдық елді мекендердегі тұрғындарының облыс орталығы Орал қаласына қоныс аударуынан немесе бала туу көрсеткішінің өсуіне байланысты қазіргі таңда әрине біздерде Орал қаласында 5 мектебіміз 3 ауысымда жұмыс жасауда. Енді 3 ауысымды мектептердің мәселесін шешу үшін облыс көлемінде бірқатар шаралар атқарылды. Былтырғы оқу жылында мына облыс орталығында Деркөл кентіндегі номер 12-ші мектеп 3 ауысымды мектепте оқитын болса, мына сол жақтан мына Деркөл кентінен көптеген құрылыс жұмыстарының жаңа үйлердің берілуіне байланысты 2 жаңа мектеп пайдалануға берілді. Әрқайсысы 600 орындық. Сонымен қатар қазіргі таңда біздерде мына Сашаған кентіндегі Орал қаласындағы мектептердің 3 ауысымда оқуда. Ол мәселені шешу үшін де осы республикалық бюджеттен тиісті қаржы бөлініп,
алдағы оқу жылында, яғни оқу жылының ішінде осы Жашаған кентінде 900 орындық мектептің құрылысы аяқталып, пайдалануға беріледі деп жатыр. Сонымен қатар, осы жергілікті бюджеттің есебінен осы облыс орталығындағы 3 ауысымды мектептер жүру мақсатында жаңа құрылыс есебінен салынатын мектептердің жобалау сметалық құжаттамалары жасақталуда. Енді жаңа оқу жылында қанша жаңа мектеп пайдалануға берілмек пе? Жалпы облыстағы мектептердің саны өткен оқу жылдарында 380 мектепті құрап отыр. Енді жаңа мектеп пайдалануға қазіргі таңда осы жаңа құрылыстың есебінен жаңа оқу жылының басында бұл Ақжайық ауданының Харкин ауылындағы жаңа мектеп пайдалануға беріледі. Яғни сонымен қатар Зеленов ауданындағы Дариян қазақ орта мектебі де осы жаңа құрылыстың есебінен пайдаланған мектепте оқушылар жаңа оқу жылын бастайтын болады. Оның сыртында қазіргі таңда осы сонымен қатар мына Бөкейорда ауданының Сайхан ауылында да 70 орындық жергілікті бюджеттің есебінен интернаттың құрылысы жүргізілуде. Ол да осы жылдың ішінде осы 2018 жылы пайдалануға береді деп күтілуде. Сонымен қатар Қазталов ауданында да саз мектебінің құрылысы жүруде. Бұл да алдағы уақытта пайдалануға беретін болады. Жоғарыда атап өткендей, сонымен қатар Орал қаласының Шашаған кентіндегі 900 орындық мектебінде құрылысы аяқталып, осы 2018 жылы пайдалануға беріледі. Жаңа өз сөзіңізді айтып кеттіңіз, жоғарыдағы қазіргі күнде қалада 5 мектеп 3 ауысымда жұмыс жасап жатыр деп. Осы 3 ауысымды қала аумағындағы 3 ауысымды мектептердің санын жою үшін қанша мектепке қажеттілік туындап тұр қазір? Қазіргі таңда осы негізінен айттым, облыс орталығында Шашаған кентінде дедім, Шашаған кенті бойынша қазіргі таңда жергілікті бюджеттің есебінен 2 мектептің жобалау сметалық құжаттары сақталды. Сонымен қатар облысының орталығындағы эстетикалық бағыттағы гимназия ол мектептің де жаңа құрылысының жобалау сметалары сақталды. Қазіргі таңда жалпы Орал қаласы бойынша 5 мектептің жобалау сметалық құжаттамалары. Рахмет, Зәуре Базарғалиқызы. Жалпы енді жылма-жыл өткізілетін тамыз кеңесі деген бар, оны біз өте жақсы білеміз. Биыл да тамыз кеңесін жақында өткіздіңіздер. Біздің тілшілеріміз оған куә болып барып түсірген болатын. Алдымен соны тамашалап алайық, әңгімемізге тұздық болсын. Әрмен қарай әңгімемізді жалғастыра жатармыз. Білім беру қызметкерлердің тамыз кеңесі бұл педагогтар үшін жаңа оқу жылының басталуына және педагогикалық идеяларға есеп беретін дәстүрлі оқиға. Қонақтар алдымен облыстың білім саласындағы жетістіктері мен даму деңгейін, білім саласындағы заманауи ақпараттық технологиялар атты көрмеден тамашалады. Облыстық білім беру жүйесі қызметкерлерінің тамыз педагогикалық кеңесінің биылғы ерекшелігі TEDx форматында өткендігі. Ал мәжілісте аймақтың бас мұғалімі өңірдегі білім саласының жалпы жағдайын баяндады. Кеңестің пленарлық отырысында облыс әкімі Алтай Көлгінов өңірде білім нысандарының құрылысы қарқынды жүргізіліп, апатты және 3 ауысымды мектептердің мәселелері шешілген тілге тиек етті. Ал облыстағы мектепке дейінгі ұйымдардың жағдайына келсек, мемлекеттік балабақшаларды айтпағанда мемлекеттік жеке меншік әріптестік негізінде ашылып жатқан нысандар саны артуда. Мәселен, өңірде жалпы саны 500 мектепке дейінгі білім беру ұйымы болса, оның 52-сі жеке балабақша. Бұдан бөлек мұғалімдердің біліктілігін арттыру, имиджін көтеру, материалдық ынталандыруға да ерекше көңіл бөлінуде. Осы орайда сәйкесінше қолға алынуы тиіс жұмыстар да тізбектелді. 12 мыңнан астам жас маман әлемнің үздік білім ошақтарына білім алып, қазір түкпір-түкпірінде Қазақстанның әр салада қызмет етіп жүр. Мемлекеттік қызметте болсын, ауыл шаруашылығы, медицина болсын, инженерия, осы мұғалімдер де бар арасында жан-жақты барлық қызмет етуде. Сонымен қатар үстіміздегі жыл елордасы Астананың 20 жылдығын айтпағанда білім саласында айтулы датаға толы. Мәселен, қосымша білім беру ұйымдарына 100 жыл толса, болашақ бағдарламасына 25, ал Дарынға 20. Назарбаев зияткерлік мектептеріне 10 жыл толып отыр. Яғни елімізде біліммен қаруланған ұрпақ тәрбиелеуге басым бағыт беріліп, адам капиталын дамыту жолындағы атқарылар істер басты артықшылыққа айналуда. Ол үшін не істеу қажет деген сұраққа да 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы адами капитал конференциясында көтерілді. Тек мектеп ашу, жалпы сауаттылықты жеткізсек болды деп едік. Сонда қосымша білім деген ол спорт, ол мәдениет, ол музыка, ол туризм, басқа да салаларды. Сонда жан жақты дамыту. Қазір біз жаңа кезеңде, яғни бір ғасырлық біздің тәжірибеміз бар.
Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің заң қызметі және халықаралық ынтымақтастық департаментінің директоры Нұрсейіт Әбсаттарұлы Байжанов білім беру оқумен шектелмеу керек. Бұл сала заман көшіне қалмай, үздіксіз дамып отыруы шарт. Сондықтан да қиындығы мен қызығы қатар жүретін мамандық иелеріне артылар жауапкершіліктің жүгіре әрқашан ауыр екеніне назар салды. Тұтастай алғанда облыста білім беру саласына 100% жағдай жасалған. Мәселен, жаңартылған мазмұндағы білім беру шараларына биыл 3-ші, 6-шы, 8-ші сыныптар көшті. Ол үшін министрлік оқытушылар мен оқушыларды даярлауға бар күшті салды. Биылғы жеткен жетістіктер мен түлектердің білім гранттарына ие болған көрсеткіштері көңілді көншітеді. Мәжіліс соңында бала тәрбиесі мен оқу үрдісіне үздіктер қатарынан көрініп, елеулі еңбек еткен ұстаздар қауымы білім және ғылым министрлігінің алғыс хатымен, облыс әкімінің құрмет грамотасымен, Ыбырай Алтынсарин және білім және ғылым министрлігінің төсбелгілерімен марапатталды. Енді жоғарыдағы сюжетімізден көріп көріп болғанымыздай, қазіргі күнде білім саласында үздіксіз жиі реформалар жүзеге асуда. Биылғы жаңа оқу жылының жаңашылдығы не болмақ, соған тоқталып өтсеңіз. Жалпы облыстық тамыз кеңесі жылма-жыл өтетін мына жаңа оқу жылында міндеттерді айқындау мақсатында өткен оқу жылының қорытындыларын талдау мақсатында өткізіледі. Биылғы тамыз мәслихатының да тақырыбы бұл 4-ші өнеркәсіптік даму жағдайында адами капиталды дамыту. Өздеріңіз білесіз, биылғы елбасының жолдауында да осы адами капиталды дамыту, соның ішінде білім саласына көптеген назар аударылды. Соның ішінде айта кетуіміз керек, бұл ең біріншіден мұғалімдердің мәртебесін көтеруіне, мұғалімдерге тиісті жағдайлар жасау. Біз айтамыз, кез келген жаңашылдықтың білім саласындағы енгізетін, оны ары қарай апаратын бұл басты тұлға педагог. Енді жалпы республика көлемінде осы өзіңізге белгілі 2018 жылдан бастап осы жаңартылған білім беру мазмұны бойынша сабақ беріп жүрген педагогтардың жалақысы 30%-ға өскен болатын. Қазіргі таңдағы облыс көлемінде 10 000-нан астам педагог осы үстемақыны алуда. Онымен қатар биылғы жылы педагогтардың біліктілігін, яғни аттестацияны өткізудің жаңа жүйесі енгізілді. Біздің облысымыз бойынша жалпы 2 000-нан астам педагог өздерінің тиістілік біліктілік деңгейі бойынша тесттен өтті. Бірінші кезеңде, екінші кезеңде олардың бағанағы жұмыстарын, нәтижелерін талдау мақсатында осындай жаңа аттестаттау жүйесіне өткен 2 000-нан астам педагогта өздерінің жалақысына қосымша, яғни 30%-дан жоғары бана 70%-ға дейінгі үстемақыларын алатын болады. Енді биылғы жылы да жаңа оқу жылында өзімізге белгілі 2016 жылдан бері жалпы республика көлемінде енгізіліп келе жатырған жаңартылған білім беру мазмұнына көшу бағытындағы жұмыстар өз жалғасын табатын болады. Биылғы оқу жылында осы министрліктің бекіткен кестесіне сәйкес 3-ші, 6-ші, 8-ші сыныптар көшетін болады. Бұл бағытта да облыс көлемінде көптеген бана жұмыстар атқарылды. Оның ішінде педагогтардың біліктіліктерін арттыру, оларға осы жаңартылған білім беру мазмұны бойынша әдістемелік сүйемелдеу жұмыстарын енгізу. Сонымен қатар қазіргі таңда осы білім беру жалпы елімізде жаңадан цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы қабылданған болатын. Бұл салада да білім саласында көптеген жұмыстар атқарылуда. Соның ішінде мына мектептердегі интернет желісін жылдамдықтарын көбейту және мектептерде осы цифрлық білім оқушылардың білім сапасын арттыру мақсатында цифрлық қондырғыларды пайдалану деңгейін арттыру мақсатында да мұғалімдер курстар өткізілді. Сонымен қатар мектептерге осы компьютерлер сатып алу бағытындағы жұмыстар жалғастырылды. Енді және тағы да бір өзгеріс жаңа оқу жылында мына білім және ғылым министрлігінің тарапынан осы президент әкімшілігінің берген тапсырмасына сәйкес рухани жаңғыру бағдарламасы аясында әр өлкенің өзінің өлкетану оқулығы жазылып шықты. Ол 5-ші және 6-ші, 7-ші сыныптарда кіріктірілген пән ретінде 20 сағат көлемінде оқытылатын болады. Бұл өлкетану оқулығы айтуымыз кету керек. Республика көлемінде министрліктің бекіткен бірыңғай талаптарына сәйкес әр өлкенің тарихын, мәдениетін, немесе банағы сол өлкедегі табиғатын зерттеу, тұлғаларын зерттеу мақсатында жасақталды. Оқулықты жасақтау үшін осы облыс көлемінде мектеп мұғалімдері, жоғарғы оқу орындарының оқытушыларынан құралған авторлық кеңес құрылды. Оның сыртында өлкемізге танымал өлкетанушылар, ақын жазушылар, немесе тарихшылардың құрамынан сараптама кеңесі құрылды. Оқулықтар жазылып, бірнеше рет өңделіп, тексеріліп, қазіргі таңда осы баспадан басылып шығарып, жаңа оқу жылының 2-ші немесе 3-ші 90-нан бастап оқытылатын болады. Рахмет.
Құрметті телекөрермендер, тағы да қаперлеріңізге саламыз. Біздің бүгінгі студиямыздың қонағы Батыс Қазақстан облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары Құмарова Зәуре Базарғалиқызы. Ал біздің бүгінгі көтеріп отырған тақырыбымыз жаңа оқу жылындағы жаңашылдықтар. Егер осыны тақырыпқа қояр сауалдарыңыз болса, көгілдір экранның жоғарында көрсетілген телефон нөмірлеріне хабарласыңыздар. Енді Зәуре Базарғалиқызы, жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, қала мектептерінде өте жүктеме үлкен, сондықтан да үш ауысымда балалар оқытылып жатса, керісінше ауыл мектептерінде оқушылардың азайған үрдістер жиі байқалуда. Соның салдарынан бірқатар ауылдардағы негізгі мектептер бастауыш мектептерге, орта мектептер негізгі мектептерге деңгейі түсіріліп жатыр. Биылғы жылы қанша мектеп жабылмақ, қанша мектептің жаңағы деңгейі түсіріледі? Жалпы облыс көлемінде айттым, қазіргі таңда алдын ала жасалған болжам бойынша 380 мектеп күндізгі жалпы білім беретін қызмет атқарады. Оның ішінде мына үкіметтің бекітілген норматив талаптарына сәйкес болуына байланысты Сырым ауданында бір бастауыш мектеп жабылады. Қай ауылында? Жаңа өңір ауылында бастауыш мектеп. Сонымен қатар Теректі ауданындағы Еңбек ауылында орта мектептегі бала санының азаюына байланысты орта мектеп негізгі мектепке айналады. Ал қайта кейбір аудандарымызда, мысалы үшін Қазталов ауданының Көпкүтір ауылында бастауыш мектеп бала санының өсуіне байланысты негізгі мектепке айналу үрдісі байқалады. Енді жалпы Қазақстанның білім беру саласындағы ең бір ерекшелігі бұл бағанағы ауылдық жердегі шағын жинақтарды мектептердің көп үлесінің болуы. Өткен оқу жылында жалпы облыс көлемінде осы шағын жинақты мектептердің үлесі 58% құраған болатын. Жалпы оқушы санының көлемі қазіргі таңда облыс орталығында ғана өсіп отырғаны байқалады. Енді осы мектептердің жаңағы бала санының толмауына байланысты жабылуы мәселесі бұқаралық ақпарат құралдары беттерінде жоғарғы деңгейде жиі көтеріліп жүрген мәселе. Жалпы ауылды мектеп сақтайды десек, мектепті кім сақтайды деген мәселе тағы да күн тәртібінен әлі күнге шейін түспей тұр. Сондықтан да шекарада отырған ауылдардағы мектептер бала санына аз болса да жабылмайды деген бір қаулы болған бұл мәселе. Жалпы айтып кеттім, Қазақстан Республикасының үкіметі бар. Әрбір мектептің, негізгі бастауыш орта мектептің бала санына қойылатын талаптары бар. Әрине біз түсінеміз, осыдан 2-3 жыл бұрын жыл сайын 10 мектеп, бастауыш мектеп жабылатын еді жаңа оқу жылының қарсаңында. Былтыр оқу жылынан бастап бұл үрдіс тоқтатты деп айтуға болады. 2-3 мектептен. Бұл жылдың өзінде айтып отыр ма, тек қана бір ақ мектеп жабылады деп. Сондықтан да ауылдық жерде де адамдардың тұрақтауы немесе бала туу көрсеткішінің өсуі байқалады. Сондықтан да біз бұл бағыттағы жұмысты осы тиісті жергілікті жердегі аудан әкімдерімен бірлесе шешіп жұмыстанып жатырмыз. Негізінен білім және негізі жергілікті жерлерден осы әсіресе мына шекаралық елді мекендердегі ауылды сақтап қалу мақсатындағы баланың мектептердің контингентіне қойылатын талаптарды өзгерту жөнінде ұсыныстар берілген болатын. Әзірше бұл әлі оң шешім қабылданған жоқ. Енді жалпы мұғалім мәртебесін көтеру деп жаңа жоғарыда айтып кеттіңіздер. Мұғалім мәртебесін көтеру мақсатында елімізде біраз жұмыстар атқарылып жатыр, жұмыстар жасалынып жатыр, үстеме ақы беріліп жатыр, сияқты тағайындалып жатыр жаңағы. Енді жалпы өңірде қандай мұғалім мамандарға сұраныс бар ма, тапшылық байқала ма? Жылма жыл білім басқармасы аудандық және қалалық білім беру бөлімдерінен жаңа оқу жылының қарсаңында немесе оқу жыл ішінде мұғалімдердің тапшылығы соның ішінде қажеттілік түрінде мәліметтер жинап отырады. Күні бүгінгі мәліметтер бойынша облыс көлемінде жылма жыл айта кетуіміз керек қайталанып келетін мәселе бұл орыс сыныптарында қазақ сыныптарында орыс тілі мен әдебиеті математика және мына орыс сыныптарына бастауыш сынып мұғалімдері сияқты пәндерден мұғалімдер жетіспейді. Енді жаңа оқу жылының қарсаңында әрбір аудандық оқу білім бөлімдері арқылы осы жас мамандарды қабылдау жәрмеңкесі өткізіледі. Қазіргі таңда осы жас мамандарды қабылдау жұмыстары жүргізілуде. Егер де мамандар жетіспейтін жағдайда бұл сол мектептегі істеп жүрген мұғалімдердің жүктемесін көбейту арқылы, яғни мұғалімнің қазіргі таңда апталық жүктемесі 18 сағатын болатын болса, 18 сағат да жоғары сағаттарды беру немесе зейнеткер жасындағы мұғалімдерді беру арқылы шешім табады. Жалпы мектептерде мұғалімнің жоқтығына не жетпеушілігіне сабақтар берілмей қалмайды. Оның сыртында баршаңызға белгілі
Уткен оқу жылына, уткен жылдан бастап, тек қана мемлекеттік тапсырыстар ғана емес, жергілікті бюджеттің есебінен де, сол жергілікті жерге қажетті мамандықтарды дайындау үшін гранттар белгілеу жөнінде де білім туралы заңға бюджет кодексіне өзгерістер енгізілген болатын. Өздеріңіз білсеңіз, өткен оқу жылында осындай 190 грант бөлінген болатын облыстық бюджеттің есебінен. Биылғы жылы да облыстық бюджеттің есебінен осы жергілікті жерге қажетті мамандықтардың тізбесі жинақталды. 100 грант бөлінді, оның ішінде 45 грант осы педагогикалық мамандықтарға берілді. Яғни ол мамандар, яғни жергілікті бюджеттің есебінен оққан мамандар, оқу жыл орнын бітіргеннен кейін, жоғарғы оқу орнын бітіргеннен кейін, сол жергілікті атқарушы органның шешімімен бана жолдама берген орынға барып, өзінің қызметін атқаратын болады. Яғни сұранысты қанағаттандыру мақсатында осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр облыста. Енді оқулықпен қамту мәселесіне келетін болсақ, жалпы оқулық жетіспеушілігі байқала ма? Жалпы жергілікті білім туралы заңда жазылған мектептерді 100% оқулықпен қамту, бұл жергілікті атқарушы органдардың құзыретінен келеді. Биылғы жылы да жылма-жыл осы әрбір мектептегі оқушының санына қажетті оқулықтарға облыстық бюджеттен тиісті қаржы толығымен бөлініп келеді. Биылғы оқу жылында да бана айттым, жаңартылған білім беру мазмұнына көшу кестесіне сәйкес 3-6-8 сыныптарға, оның сыртында мектеп алды айрық сыныптар мен арнаулы мектептің оқушыларына және 1-ші сыныптарында оқытатын балаларға дәптерлер сатып алу үшін жергілікті бюджеттің есебінен 2 миллиард 730 миллион теңге ақша бөлінді. Бүкіл баспалармен келісімшарттар отырылды. Қазіргі таңда Алматы қаласынан осы оқулықтар тасымалдау басталды. Сондықтан да жаңа оқу жылы басталғанша осы мектептерді, соның ішінде мектеп оқушыларын толық оқулықпен қамту бағытындағы жұмыстар атқарылатын болады. Енді өзіңіз білесіз, жалпы біздің қоғамымызда, ортамызда әлі күнге дейін мысалға көпбалалы отбасылар бар, жаңа аз қамтылған отбасылар бар. Бұлардың енді мектепке оқушыларды апару жабдықтауы қалтаға соғатыны белгілі. Бұны азайту, бұны жеңілдету мақсатында мектепке жол акциясының шаралары атқарылып жатыр. Бұл жұмыстар қалай ұйымдастырылып жатыр? Жалпы иә, осы әлеуметтік аз қамтамасыз етілген жетім немесе ата-анасының қамқорлығына қамқорлығынсыз қалған, яғни өмірдің қиын жағдайына тап болған балалардың жаңа оқу жылы қарсаңында мектепке баруын толық қамтамасыз ету мақсатында осы мемлекет басшысының тапсырмасымен мектепке жол акциясы өткізіліп келеді. 11 жыл қатарынан деп айтуға болады. Өткен осы 10 жылдың ішінде жалпы облыс көлемінде 160 мыңға жуық оқушы тиісті көмектерін алған болатын. Осы бұл үрдісте биылғы жылы өз жалғасын табуда. Бұған банағы демеушілер, ірі компаниялар осы көмек қолын қажет ететін балаларға тиісті көмектерін атқаруда. Қазіргі таңда осы 20 тамыздағы мәлімет бойынша осы әлеуметтік жағынан қозғалмаған 4 мыңға жуық отбасыға 12 миллионнан астам көмек көрсетілді. Оның ішінде банағы бюджеттен тыс қаражат есебіне көмек көрсетілгені 10 миллионнан астам. Оның сыртында жалпы мектептерде жалпы оқумен қамту қорлары бар. Сол қорлардың есебінен де балаларға тиісті көмектер көрсететін болады. Және біздер осы көмек қолын қажет ететін немесе осындай балаларға көмек көрсетуге дайын азаматтарды бұл акцияға атсалысуға шақырамыз. Кез келген уақытта егер де көмек қажет ететін болса, немесе көмек беруге дайын банағы демеушілер, меценаттар болатын болса, білім басқармасына хабарласуына болады. Біздің енді әлеуметтік желімізге бір телекөрерменіміз мынандай сұрақ қойып отыр. Облысымыздағы арнаулы оқу орындары жаңартылған білім беру жүйесіне көшті ме деген. Жалпы облыс көлемінде қазіргі таңда кәсіптік техникалық білім беру ұйымдары тұрған шығар. Кәсіптік техникалық білім беру ұйымдарында 38 кәсіптік техникалық білім беру ұйымдары бар. Оларда 19 мыңнан астам мамандар жұмыс атқаруда. Өздеріңізге белгілі, мемлекет басшысының осы басшыға арналған кәсіптік техникалық білім беру жобасы енгізілген болатын. Соның аясында да осы кәсіптік білім беру жүйесін жаңарту мақсатында көптеген жұмыстар атқарылды. Яғни дуальды оқыту енгізілуде, немесе кәсіптік білім беру ұйымдарында жаңа технологияларды цифрландыру бағытындағы жұмыстарды енгізу бағытында көптеген жұмыстар атқарылуда. Яғни бұларда осы облысымыздағы мектептермен немесе жоғары оқу орындарымен тығыз байланыста жұмыс жасауда.
Рахмет Зәуре Базарғалиқызы, шақыртуымызды қабыл алып, бүгінгідей қарбалас кезеңде бағдарламаға қатысуға уақыт тауып келіп, бізді телекөрермендерімізді осындай құнды да маңызды ақпараттарыңызбен ақпараттандырып жатырғандарыңызға, бізде телекөрермендерімізді дән риза деген үміттеміз, жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Рахмет. Құрметті телекөрермендер, осымен бізге берілген уақытта өз мәресіне жетті. Келер сәрсенбіде амандықпен кездескенше.